Теміржолда ажал құшатындар саны азаймай тұр. Биыл 6 ай ішінде 3 азамат пойыз дөңгелегіне тапталып мерт болды. Сондықтан адам өтетін өткелдерге жедел түрде аспалы көпір қажет. Бұған қоса пойыздың мал басу фактілері де жетерлік. Теміржол желілік полиция қызметкерлері осылай деп дабыл қағып отыр. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Бұл Қарасай ауданына қарасты Береке ауылы мен Мереке елді мекенінің арасы, яғни Ақсеңгір Шамалған теміржол бөлігінің 4033 шақырымы. Бұл жер заңды белгіленген өткел емес, десе де күн түн демей адам аяғы үзілмейді. Дәл осындай соқпақтарда жазатайым оқиғалар жиі орын алады, дейді құқық қорғаушылар. Біздің нақты қызметі қарау аумағымызда 6 дерек орын алды, адамды қағып кету деректері. Яғни оның үшеуі ауруханада жансақтау бөлімінде қайтыс болды, үшеуі әйтеуір аман қалды. Бәріне енді себепші бұл айтқанда қоршау жоқ теміржолдың бойында, арнайы өткелдер жоқ. Кішкене қоршау болса, елдер айналып өтетін еді, арнайы өткелге апарып тіркеп қойған болса. Бүгінгі рейдтік шара барысында темір жолды бейберекет кесіп өткен жүргіншілерге түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Екінші мәрте қайталанса, үш айлық есептік көрсеткіште айыппұл арқалайтындары ескертілді. Десе де жазғы демалыс мезгілінде әсіресе оқушылар темір жол қауіпсіздік ережелерін көптеп бұзатын көрінеді. Сондықтан жауапты мамандар ата-аналардың балаларды қатаң бақылауда ұстауын талап етіп отыр. Алматы жол дистанциясы бойынша 2024 жылдың бүгінгі күнге шейін темір жолды рұқсат етілмеген жерлерден өтудің салдарынан 39 экстренті торможение тіркелген. Оның ішінде екеуі наездім дейді, пойызды адам басып кетті. И 6 айдың ішінде осы 24 жылдың экстренті торможение көбейіп тұр. Көбейудің себебі оқушылардың каникулға шығып, жаздық каникулға шығып, темір жолды ойын алаңын айландырудың себептері көбінесе жаңағы оқушылардың қараусыз жүруі, суға шомылып және темір жолға неше түрлі заттарды қойып кету фактілері көбейіп кетті осы 6 айдың ішінде. Жалпы темір жолдың облысымызға тиесілі аумағы 435 шақырым. Мұнда әсіресе Қарасай, Іле және Жамбыл аудандарындағы елді мекендерде заңсыз 37 өткел бар. Міне осы тұстарда кісі аяғы тиылар емес. Десе де тұрғындар дәл осы өткелдерге көпір салып берсе, бізге қолайлы болар еді деген уәждерін айтады. Жақын бізге қысқа болғасын, тез жұмысқа, күнде азында барып келеді, мұғалім болып жұмыс істейді анда. Енді ол анда барып айналып келу үшін таксидің де ақшасы бар. Таксиде олар шақырады. Мына прямой бізге ыңғайлы болады, сол үшін. Или былай аспалы жасау керек үстінен өтетін. Темір жолдағы қауіптің қырсырына әбден қанық желілік полиция жауаптылары да қалайда аспалы көпірлер қажет деп отыр. Алайда елді мекендерден тыс аумақтарда мал басу фактілері де жиілеп кеткенін алға тартады. Соңғы уақытта 4 ірі қара пойыз дөңгелегіне тапталған. 24 жылдың 5 айында 16 шұғыл түзеу орын алған. Ол дегеніміз мал басуды болдырмау үшін тежеу алған жөндері бар, және оның төртеуі сонда да мал басуымен келіп соқты. Теміржол маңында мал бағу ережесін қатаң сақтаңыздар, өйткені әкімшілік құқық бұзушылық тәртібі ол бұзушылық болып есептеледі, және әкімшілік айыппұл төлеу міндетті. Пойыз жай көлік емес, алып техниканың тоқтау қашықтығы ең аз болғанда 800 метрден 1 шақырымға дейін созылады. Апат айтып келмейді, сондықтан құқық қорғаушылар тұрғындарды темір жол маңындағы қауіпсіздік ережелерін барынша қатаң сақтауға шақырып отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Абзал Иманәлі, Жетісу арнасы.